Астанада өтіп жатқан Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмеде тағы бір павильон ашылды. Бұл жолы көрме аумағында Монако князьдігінің ұлттық павильонының ашылуы өтті. Айтулы іс-шараға Монако ханзадасы 2-ші Альберт пен сенат төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев қатысты. Экспо Қазақстанда өтеді дегенін қатысуға алғашқылардың бірі болып ниет білдірген осы Монако князьдігі болатын. Қазақстан Республикасының президенті ұсынған баламалы энергия көздерін қолдану жобасын толықтай қолдайтын Монако Республикасы бүгінде таза энергия алу жолында жұмыс жасап жатқан елдердің бірі. Павильонның ашылу салтанатында сөз алған Қасым Жомарт Тоқаев Монако князіне көрмеге белсене қатысқаны үшін алғысын білдірді. Біздің ел қашанда ғаламдық маңызы бар мәселелердің шешілуін белсене қолдайды. Монако ханзадасы Альберт II-ге осы Экспо көрмесінде ашқан павильондары үшін алғыс айтамын. Бүгінде қос елдің арасындағы байланыс жақсы жолға қойылған. Тағы бір айта кетерлігі, Монако мен Қазақстанның ғаламдық мәселелерге байланысты ұстанымдары өте ұқсас. Бұл байланыс алдағы уақытта да жалғаса береді деп ойлаймын. Өз кезегінде Монако ханзадасы Альберт II Қазақстан президентінің 2050 стратегиялық бағдарламасы мен жасыл экономика жобасына таң қалғандығын айтты. Биылғы көрмеге арқау болған баламалы энергия көздері тақырыбында да едәуір жетістіктерге жеткен князьдік тарапы ғаламдық жылынуға қатысты тың жобаларын да ала келіпті. La principauté de Monaco est très heureuse. Астана Экспо 2017 көрмесі қос елдің арақатынасын одан әрі нығайта түседі деп ойлаймын. Бүгінде қос тарапты біріктіріп тұрған ол жасыл экономиканы дамыту бағыты. Осы жолда Қазақстан президентінің 2050 жылға дейін энергия көздерінің 50% баламалы ошақтардан өндіріп алу тапсырмасын қолдаймын. Бұл шешім табиғаттың байлықтарын сақтау жолында ең ұлы қадам болды. Сондықтан да әлем елдері бұл шешімді бірауыздан қолдайды. Монако бұл көрмеге ғаламдық жылынуға қарсы бірнеше жобаларды алып келді. Шараның ресми бөлігінен соң сахна төріне халықаралық Монте-Карло цирк фестивалінің қатысушылары шығып өз өнерлерін паш етті. Сондай-ақ эксподағы Монако күндерінің ашылу салтанатына атақты велошабандоз Александр Винокуров та қатысты. Винокуров Монако күндері қарсаңында өзінің күн батареясы арқылы жүретін велосипедін таныстырды. Айта кетейік, жаңашылған Монако князьдігінің көрме аумағындағы орны 750 квадрат метр. Бұл эксподағы ең үлкен павильондардың қатарына жатады. Жанайдар Мекен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.